Еліміздің барлық өңірлерінде Қасым Жомарт Кемелұлының тапсырмасы бойынша атом электр станциясы құрылысына қатысты түсіндірме жұмыстары іске асырылып жатыр. Түрлі сұрақтар көтеріп, ұсыныстармен қатар пікірлер айтылатын жиын бүгін Жасыл ел Тараз жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлерімен өтті. Мемлекет басшысының халыққа жолдауында айтылған атом электр станциясы құрылысы қоғамда басты назарға алынды. 6 қазанда Қазақстанда атом электр станциясын салу бойынша жалпы халықтық референдум өтеді. Мемлекет басшысы тиісті жарлыққа 2 қыркүйекте қол қойды. Атом электр станциясын салу елдегі электр энергиясының тапшылығы мәселесін шешетінін баса айтқан болатын. Сонымен қатар қоршаған ортаға зияны болмайды дейді мамандар. Айта кету керек, атом электр станциясы құрылысына қатысты соңғы шешімді халық қабылдайды. Үлкен бизнестен сонда 30% 70% халықтың арқасында тауып отыр. Бүгінгі таңда президенттің қойып отқан мақсаты, мынау біздің кіші орта бизнес дамымай, Қазақстан дамымайды. Қазақстанның әлеуеті экономикасы дамысын дейтін болсақ, біз кіші орта бизнесті дамытуымыз керек. Мені сол кіші орта бизнесті арғырай қаржыландыру мәселесі осы банктерден болу керек. Басқосудың соңында қатысушы тарап сұрақтарын қойып жауаптар алды. Жанр Абдраманғызы, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.